Ассалаумағалейкум ағайын, эфирде сөзіңіз аузыңызда хабары, студияда журналист Ыбырай Райымқұл. Осы өткен 9 мамыр күні Ұлы жеңістің 72 жылдығын тойлау өткен болатынбыз. Сол сұрапыл соғыстан қайтқан, немесе сол ұрыс даласында қалған ардагерлеріміздің есімін ұмытпау мақсатында әртүрлі шаралар жүргізіліп жатыр. Солардың бірі осы соңғы 13 жылдан бері ойлаудан төңірегінде өткізілетін волейболдан турнир. Осы турнирдің әрі ұйымдастырушысы, әрі қаржылай демеушісі болып жүрген Рахым Қарабалиев ағамыз бүгін біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Реке, енді мына өзіңіз айтып өтіңіз, бұл не турнир жалпы, кімге арналған турнир, кімдер қатысып жатыр, қалай өткізіліп жатыр, сол туралы қысқаша айтып жіберсеңіз. Бұл турнирді қазір аймақтықтап өткізіп жатырмыз. Иә, 13-ші рет өтіп отыр ерлер арасындағы турнир. Ойда волейболдан жаңағы турнирге тек қана Ақтөбе облысының командамыз аудан-аудандығы почти бәрінен қатысады, және көршілес Қаратөбе ауданы, мына Орал облысының, сосын мына Миялы деген жер бар, Қызылқоға облысының, содан командалар қатысып отыр. Бұны жалпы жағдай престе бәрі бар. Енді бұл турнирде қатысқан командалар биыл тек қана емес, сонымен Ақтөбе қаласынан командалар қатысты. Турнирдің деңгейі жылдан жылға жоғары болып келатыр. Ойылдың сол осы турнир командасы осы соңғы 2 жылда сол облысы чемпион болып жүрген заттар бар. Енді мен бұл турнирге жалпы белгілі. Мен биыл қосымша осы бірінші рет мына менің шешемнің туған сіңлісі Бақтыгелді Жаңыл деген апамның Ұлы Отан соғысына қатысқан адам. Сол кісінің атында бірінші рет қыздар арасында аймақ турнир бастадық. Біріншісі басталды. Мен енді қысқаша осы кісі туралы айтсам деймін. Бұл кісі мынау түпнұсқасы, кішкентай мынау үлкен суреті, Ұлы Отан соғысына астыртын қабылданған. Жағдай өте қиын болған кезде ол тек қана ұлдар емес, 16-17 жастағы қыздарды да сол жасырын түрде алып кеткен соғысқа. Бұл кісіні жағдай жұмыс істеп жүрген кезінде осы сол тракторды үйретеміз деп, оқытамыз деп өтірік мынау Россияға алып кетіп, кішкене үйретіп, содан кейін Сталинград түбіндегі ең қиын болған жағдайда салып жіберген соғысқа. Бірақ айтылған, сіз ешқандай да ешкімге айтпайсың, айтсаң онда жағдай қиын болады. Белгілі ғой енді. Содан бұл кісі барып келеді Сталинград түбіндегі үлкен ұрыста, онда жаңағы квартал көше үй үшін соғысқан кезде бұл кісі жаңағыдай трактормен мұнай окоп қазады, мұнай тасиды. Енді онда медсестрада бәрі де қолына қару алып бәрі де соғысты. Онда ондай болған жоқ. Сен мұнай тасисің, сен соғыспайсың деген. Содан кейін немістер ұта бастап қиын болған кезде мына жайық ел ойының мына Қазақстан жағындағы несін бомбалаған кезде бұл кісілер бұларға шығарып окоп қазып соны дайындаған тағы да. Ал бірақ та біздің армия жеңгеннен кейін, Сталинградтан қуғаннан кейін бұл кісіні қайтарып жіберген. Бірақ айтқан, ешқандай ешкімге айтпайсың деп. Үкімет бірақ постоянно қарап, жағдай жұмыс беруге, оқытуға сондай жағдай жасаған. Сонымен бұл жағдай кісі шешесі де білмейді, әкесі қайтыс болған. Менің шешем, бұның туған апасы Қарабалев деген облысқа танымал адам. Так бұл кісі жаңағы прокуратурада істейді, халықтық тергеуші болып прокуратура. Ойылда соғыстың адамдары жоқ қой, қысқаша оқыдан бөлек. Сол кісінің өзі де білмейді. Сөйтіп бұл кісінің ештеме айтпайды, ешкім ештеме білмейді. Тек қана 1969 жылы мына кішкене жылдық батыр мынаған жағдай Ұлы Отан соғысына қатысты деген жағдай мына қағазын береді. Мына военкоматтан қол қойып пішет қойған мына түпнұсқа қағазы. Соғысқа қатысты деген қағазын беріп, содан кейін барып бұл кісі жағдай әңгіме айтылып жүріп, мына Идош ағамыз деген, Идош Асқа деген журналист ағамыз бар, сол кісі Оль газетіне беріп, сосын тағы да кеңірек жағы бар білем деп жүргенде бұл кісі 72 жылы ерте қайтыс болып кетеді. 25 жылы ғой. Мына ол кісінің айтсақ айта кету керек, мына жолдасы Ұлы Отан соғысына қатысқан, 52 жылы қайтыс болды. Мұның жағдайы қатысты деген Красный Звездеге медалі болды, мен білемін сіз айтайық. Семьямен екеуі де бірге қатысқан. Так енді жаңағы келіп мына шешемізге қарасақ, бұл кісіге 48 жыл берген мына жолдасына. Менің шешеме тылда қатысқаны үшін деп мынандай жаңағыдай 46 жыл берген.
Ұлытан соңы соғысына байланысты. Мынау енді дегіт қағаздар. Мына жерде мен өткенде көрсетіп отырмын, тағы көрсетіп отырмын, мінекей менің документтер жағында түбінұсқалар. Мынау менің шешемнің неге ол прокурор Бердалиев дегеннің неге Алматыға шайлық оқуға жіберу қағазы. Нағыдай прокуратураның үйісі, ол мен үшін колледж бітірген сельхоз, бірақ адамдар болмағаны, яғни юристік оқуға жіберіп, алты айлық стажировкамен жібереді. Содан кейін прокурор Қазақстанға барамын деген кісі, мына ол кісіні, мына мен шешемді, мына облыс прокуроры, ол кезде Құттымұратов деген кісіге бағыттайды. Мына алты айлық несімен 70% зарплатамен проезд, командировочный прокуратура спектр төлеп, сондай бағыттайды. Бұл қағаз 3 август 42 жылғы қағаз, документ мынау. Мына қағаз мінекей көшірмесі мынау менің выпуск из прокуратуры, мынау прокурор союза ССР Горошенин дегеннің 44 қағаз менің шешеме яғни младший юрист деген атақ бергендігі. Мынау менің шешемнің 42 мен 46 жылдары ойылдағы прокурордың народный совет болып істегендігі. Сонда бұл кісінің өзі білмей жаңағы сіңлісінің не болғанын кейін ғана білген заттар. Осындай заттарға байланысты ашып өзіңіз айтып отырған апамыз пен жаңағы ағамыздың жаңағы соғысқа қатысқан осы кісілердің ардагерлердің еске алу ретінде ұйымдастырылған волейбол турнирі деп отырсыз ғой. Енді мына биылғы 13-ші өзіңіз айтып отқандай 13-ші рет өткізіліп отыр. Ана апамызға арналған турнир бірінші рет өтіп отыр екен. Жалпы турнирдің өту деңгейі қалай болды? Қатысушылардың арасындағы тартыс қаншалықты қызу өтті, сол туралы айтсаңыз. Деңгейі жылдан жылға жоғары болып келеді. Турнирде уже білет мына барлық ана аудандардың командаларына осы Ақтөбеде оқитын студенттер облыстық турнирге қатысатын студенттер келеді. Біз бұл ашық турнирге бәрін қатыстырамыз. Сондай жағдай өте тартысты болып жатыр. Енді жаңағы осы Ырғыз бен Шалқар ауданы алыс толған деген соларға болған жоқ, қалған аудандардың барлық командалары болды. Енді жаңағы мына спортшыларымыз жылдан жылға сол ойынның волейбол үлкен кезінде ағыда мына спартакиада школьникте екінші орын алып жүрген уақыттары болды. Республика бойынша облыс представитель етіп ауданның командасы. Одан кейін ауданның командасы спартакиада профсоюзов Қазақстанның чемпионы болып атты ауданның командасы. Сондай қазір ондай деңгей емес, бірақ та дегенмен жылдан жылға көтеріліп жатыр. Ну, деңгейін сол осы күйінде ұстауға тырысамыз. Где-то 200 мыңдай приздік фонд берілді. Бұл жөнінде турнирге аудан әкімшілігі, аудан әкімі Күзембаева Бұлбұл Бейсенбай қызы өзі басқарып қатысты бәріне. Мына менің әкем атындағы турнир ол облыстық неге календарға кіріп облыстық спорт комитетінің медалімен нетілді. Сондай қолдаушылар, жергілікті қолдаушылар болып жақсы деңгейде өтті деп есептеймін. Енді алдағы уақытта бұл турнирді осы турнирдің ауқымын кеңейту, деңгейін көтеру жалпы жоспарыңызда бар ма? Мен енді өзім Көрпенға көсілдеген мен зейнеткер адаммын ғой. Сондықтан мен өзімнің шамам келгенше осы жасап жатырмын. Аудан, облыс енді аз көп көмектесіп жатыр, бірақ конечно жақсы өту үшін қаражат бөліну керек. Қаражат үлкен мәселе. Мен оны арай республикалық үлкен жасаймын деп ойламаймын, бірақ та басқа облыстың командаларын көрші аудандарды қатыстырып сол аймақты деңгейге жасағым келеді. Сосын қосымша жаңағыдай Ұлы Отан соғысқа қатысқан әкеммен қызметтесіп болған Ларин деген кісі бар, көп жыл қыздармен жұмыс істеген, сосын Рудаев деген кісі бар, айтып жүрмін мына біздің мұғаліміміз волейболға еңбек сіңірген. Солардың атындағы турнирді спонсор тауып өзім қосылып осы күзде өткізгім келеді. Рахмет, мына ардагерлерімізді ұмытпай осы апа өзіңіздің ата анаңызды еске алып ұрпақтардың есінде қалсын деп жүрген мына еңбегіңіз жемісті болсын. Турниріңіз ауқымы кеңейе берсін, сәтті болсын, республикалық деңгейге дейін көтеріңіз деген тілектестікпен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.